Сәлеметсіздер ме, достар? Бүгін сіздерге осы мына кішкентай детальдің үлгісінде оюдың шет-шетін қалай зигзагтау керек екенін көрсетемін. Ең алдымен бізге оюды жақсылап дайындап алу керек. Және де екінші машинканы дайындау керекпіз. Машинкаға оюымыз қандай түсті, тура сол түсте, астында, үстінде сол жіппен сабақтаймыз. Міне астынан да үстінен де бізде күлгін түсті жіп. Және де настройкасын қарап тұрсаңыздар, міне бізде тігісті ең бірінші бізге С деген зигзагқа қою керек. Міне С. Ада тұр, қазір бізге міне С-ға ауыстырамыз. Және де тігістің жиілігін жоламен, бір нольмен, міне 0, 1, екеуінің арасына қоямыз. Ортасында. Немесе кішкене азырақ, енді оны әр матаға байланысты, машинканың тігісіне байланысты өзгеріп тұруы мүмкін. Мысалы, 1, 2, 3, 4 десек, міне. 4-ке қоюға болады. Оны қазір эксперимент ретінде көреміз енді. Қалай шығатыны тігістің. Және де тігістің жуандығы. Бұны 3-ке, 4-ке, немесе 5-ке қоюға болады. Енді ол да әркімнің өз қалауы бойынша. Мен қазір сіздерге 4 деген санға қойып көрсетемін жоламен. Сонымен іске кірісейік. Ең алдымен оюды лапканың астына қойып аламыз. Және де тігуді негізі қай жерден бастасақ та маңызды емес. Мен бірақ көбінесе мынандай ұшынан көрі ортаңғы жақтарынан бастағанды дұрыс көремін. Қазір мына жерде бізден оюна жерде негізі күлгін түстен болып тұр. Бежевый түс бұл негізгі фоновый матада, міне қарап тұрсаңыздар, мына жерде міне біз күлгін түс негізі жапсырылған үстіне. Біз осы күлгін түсті тігіп өтуіміз керек сондықтан да. Сондықтан мен сіздерге күлгін түспен жіппен сабақтап отырмын. Ал егер оюымыз, мысалы, үстіне жапсырылған оюымыз мына жерде беж түсті болатын болса, онда сондай ақшыл түсті жіппен тігу керек еді. Ең бірінші инені қадап алдық. Тура оюдың шетіне. Енді жаймендеп қолымызбен жүргізіп бастап көреміз. Біз ең бірінші мынау тігістің жуандығы бар ғой, соның сезіну керек та бізге. Қалай тігілген. Бісмілле деп бастайық. Міне қарап тұрсаңыздар, мен тура оюдың шетінен тиіп жүріп. Не тура оюдың шетінен. Дәжеден матаны өзіміз қолымызбен бұрамыз. Жерде жай ғана лапканы кішкене көтеріп, аздап қана асықпаймыз.
Көрдіңіз, мұны қиып тастауға болады. Қарап отырсаңыздар, мен мына жаққа қарай матаны, лапканы көтеріп, матаны оң жаққа қарай бұрып отырған кезде, инені ылғи да оң жаққа қадап отырам. Тағы сізге көрсетемін. Мысалы, маған бұрылу керек осы жерде, тағы да лапканы көтеремін да, инені оң жаққа қадап қойдым мен. Кішкене көтеріп, оң жаққа бұрылып аламын да, әрі қарай тігемін. Оң жаққа қадап қойдым. Енді біз ұшын шығарып жатырмыз осы жерде. Ұшын өте әдемі қылдырып шығару бұл маңызды нәрсе. Бұл бүкіл бұйымның әдемілігіне әсер етеді. Мен бұл жерде инені сол жаққа қойып қойдым. Былай бұрған кезде, қазір біз тура осы тіккен тігісіміздің үстіне тағы бір жүріп өтеміз. Әдемілеп. Енді қарап отырсаңыздар, осы жерде мен матамды сол жаққа қарай бұрып отырмын. Сол жаққа қарай бұрған кезде инені, лапканы көтермес бұрын, инені сол жаққа қарап қойдым. Кішкене ғана бұрып аламыз. Бұл өте шұғыл бұрылыс болады, сол кезде сол жаққа бұрылдық. Қазір бұрылып алайық. Инені сол жаққа қададым. Сол жаққа бұрылдым. Сол жаққа бұрамыз. Сол жаққа инені қадап қоямыз. Мынандай плавный бұрылыстарда матаның өзін ғана жай ғана бұрып отырсақ болады. Қазір менің ориентациям, мына жер ине мына жаққа қадалады ғой, иненің қай жерге қадалғанын көріп алып, тура сол жерге матаны дәлдеп отырам. Жайына бұрамыз. Енді бұл жерде кішкене қиынырақ, міне. Бұрышына келдік тура. Матаны оң жаққа, инені оң жаққа қарай қададым. Жай ғана былай бұрамыз. Сосын мен матаны жай ғана былай мына жаққа қарай кішкене тартам. Мына оюдың басы тұр ғой, соның бағытына қарай. Зигзаг тіге отырып, жай ғана. Енді тура осы тіккен тігісімнің үстіне жүріп өтем. Қарай көтерем. Енді мына жаққа қарай. Маған мынау ойық тұр ғой, соған әдемілеп әкелуім керек. Қарай кеттік. Инеміз ұшына қадап қойдық. Жүрсе ыңғайлаймыз да. Тура солай.
кедергі келтірмей үшін матаны тіреліп тұратын жерлерін бүктеп отырамыз. Сол кезде бізге матаны плавно бұрып отыру өте ыңғайлы болады. Солға қарай бұрамыз ба оюды, инеміз сол жаққа қадалады. Неміз тура шына қададық, бұрышына келгенде. Және сол тіккен тігісіміздің үстіне тағы бір көлденең өтеміз. Асықпаймыз мындай шұғыл бұрылыстарды. Аз-аздан тігіп алып, оң жаққа қарай бұрылып жатырмыз. Инені оң жаққа қадап қойдым, бұрыламыз. Ине қалып қойды, оң жақта қолмен әкеп қойдым. Тағы бұрып аламыз. Жай аз-азға. Кішкентай ғана жер тігеміз, сосын бұрыламыз. Кішкентай ғана жер тігеміз, бұрыламыз. Педальді басқанда жай ғана басамыз. Қатты до конца басып, кестеден жүріп кетуге болмайды. Асықпай ғана шетінен ғана басып отырамыз педальді. Өте жай жүреміз, асықпаймыз. Мына жерде плавный переход қой, кругіміз. Асықпай, жай-жайлап қана матамызды өзіміз қолымызбен бұра береміз. Бұл ұшын шығару керек оюдың. Кішкене қолмен айналдырып жұмыс жасап жүру керек. Осындай ұштары қалай әдемі шықса, оюымыз, жалпы бұйымымыз солай әдемі болып шығады. Кішкене ғана асып кеттік. Енді мына жерде тікс қой оны. Тікпен тік жүре береміз.
педаль тез бассам осылай жүрсün. Кішкене ғана асып кетеміз. Енді әрі қарай бұрышын кесеміз.
үстінен бісендеп қалдық. Қарадыңыз, тура алдында тіккен тігістің үстінен тігіп кетеміз. Жеткен кезде қайттан тігісімізді аға қоямыз. Аға қойдық, сосын қайтадан келіп, қазір біз инеміз ортасына тұрды. Біз енді дәлдеп алу керекпіз. Тура жаңағы жерге ине түсетіндей. Осы жерге закрепка жасаймыз. Алдыға, міне артқа. Сол кезде біздің оюымыз сөгіліп кетпейді. Қиып тастайық, түбінен қиып тастай береміз. Еш қорықпастан. Закрепка жасап тастадық. Артық жіпті қиып тастаймыз. Міне бізде осындай тігіспен ою шықты. Жақыннан көрсетіп жіберейін. Мынау бұрыштары, мынандай бұрыштары, мынау жердегі бұрыштары өте әдемі шығу керек. Сол кезде алыстан қарағанда ою өте әдемі болып көрінеді. Бұрыштары бәрі жақсы шықса. Барлықтарыңызға сәттілік. Сіздер де осылай оюды әдемілеп тігіп байқап көріңіздер. Видео ұнаса, лайк басып, коммент қалдырып, каналға жазылыңыздар.